Қытайдың солтүстік батысындағы Гансу провинциясында Шоды Коби шөлінде 5000-нан астам төбелер бар. Ондай жер бедері ярдаң деп аталады. Бұл жерді аралап жүргенде үрейлі улыған жылдың дауысын естуге болады. Олар бұл жерге тек шайтандар мекені деген ат беріп қана қоймай. Сонымен қатар ярдам жер бедерін әртүрлі пішінге келтірген. Мұндағы желкім жылдамдығы 12 балға дейін жетуі мүмкін. Кейде гепардтың жүгіру жылдамдығындай, жер бетіндегі ең жылдам жануар және биіктігі 10 метрлік толқынды көтере алатындай күшті. Бастапқыда көтімдегі шөгінді қабаттар болған бұл төбелер толассыз жерге төтеп беретіндей күшті емес. Желмен ұшқан құм мен тастар қару сияқты жартастың бетін кесіп, әртүрлі пішінде жасайды. Қиялға толық ерік береді. Қысқаша биіктіктен қарағанда төбелердің тұрақты орналасы көрінеді. Олардың барлығының биіктігі мен бағыты бірдей. Және Гоби шөлін кесіп өтіп бара жатқан үлкен флотқа ұқсайды.